Сонау түбі бір түркі жұртының қасиетті де қастерлі төрі Түркістан, оның оң қанатындағы шырайлы шымқала Шымкент. Жаңа біз Ұлытаудың ата тарихымыздағы тарихи мән мағынасын айтып жатырмыз. Ал енді біздің ел тарихында сонау Ордабасының әрге барсақ қасиетті Қазығұрт тауырының да ерекшелігі, маңыздылығы бөлек. Сондықтан да сол Ордабасының төрінен, қасиетті Қазығұрт тауының етегінен жыр байрағын желбіретіп жеткен ақын ініміз Нұрлан Есенқұловты қарсы алыңыздар. Нұрланмен айтысатын ұлт ұстазы Ақаң мен Жақаңның елінен келген, Амангелді мен кешегі Кейкінің елінен келген, іргедегі Дархан Торғайдың төрінен келген аяулы қызымыз Жібек қыздарыңызды қарсы алыңыздар. Нұрлан мен Жібекке Ұлытаудың ұлары жақсы келді деген тақырып екен. Ұлытаудың ұлары жақсы келді. Сіздерді сағынамын шалғай жүріп, жүздесу жақсылыққа шалғайды үміт. Ассалаумағалейкум наралашым, шашатын шұғыласын таңдай күліп. Ассалаумағалейкум аталарым, анасы туа салған таудай қылып. Аяулы әжелерім бармысыңдар, батасын бізге берген балдай қылып. Ағалар жеңгелерге дұғай сәлем, ботам деп еркелеткен бордай жібіп. Іні қарындастарым қалайсыңдар, тұлпарды тізгіндейтін салмай құрық. Бүгінгі дүбірлі той құтты болсын, тілекші бола келдім толғай жүріп. Кеңгірдің қасиетінен айналайын туатын ибалы қыз, нардай жігіт. Хан ордасы Ұлытау жасай берші, қонағын қадірлейтін қандай қылып ай. Айтыс деп басын дауға тіге білген, өмірді батырларша сүре білген. Ағайын ортаңызға жүрсін келді, қыран ғой түлеп ұшқан бұл өңірден. Ұлытау ұланыңа қолыңды соқ, жүрсінді сүйесің ғой жүрегіңмен. Кеше ғана Қоскөлдің тойын тойлап, шайрығып келіп отыр гүл өңірден. Қоскөлдің қасиетімен өскен ұлға қос дүниенің бақытын тіледім мен ай. Бақпенен маңдайында сорда қалың, айтыс деп шашып біткен қолда барын, әніммен жақсы келді сейіліптің. Мен бүгін жүкеңді айтып толғанамын.
тағдырдың кеуде тосып жартасына. Біз үшін түстім майдан ортасына, алаштың ақындары болып жүрміз біз бүгін Ермановтың арқасында. Гүрілдеп сөйлеуші еді баяғыда, бұл күнде сүйеніп жүр таяғына. Айтыстың ауыр жүгін көтерем деп, жүйріктің қан түскендей аяғына. Көтеру елге парыз ер беделін, елімде сөзімді құп алып тұр елде менің. Мақұлдап Қасым Жомарт Кемелұлы, жүрсінге берсе деймін еңбек ерін. Мақұлдап Қасым Жомарт Кемелұлы, жүрсінге берсе дейміз еңбек ерін. Аңшыдай талай мәрте түзгезіп, түн баласы деместен ізгезіп, айтыстың арулары тырп етпейтін бұл нұрлан қарағанда тұз көзімен. Бүгінгі ол жаңғандай дейсіздер ме, қаланың табылғанда біз жезінен. Қолыма сусылдаған жібек түсті, басқаның артық дейміз біз бөзінен. Бір жылдары аға деп еркелейтін, бір туғандай көретін бізді өзімен. Ініме тиіп алып келім болды, шуағы төгіліп тұр жүз көзінен. Тобаның туыстығын киім білдім, аққудай жібек жанның жүздözімен. Інімді бала кезден білмесем де, келінімді танимын қыз кезінен. Ал енді сарқылмасын жыр бұлағы, елеңдеп ел жұртымның тұрғылағы. Жібекті маған жұптап дұрыс қылған, демеймін кім жазықты, кім кінәлі. Себебі арулармен айтысқанда аялап отқанымның үлгі бәрі. Сен де ырза шығарсың жібек жанау, ағаңыз жан тақты да гүл қылады. Әйтпесе жастарменен жұптап қойса, айнадай көңіліңді сындырады. Ештеңеңе қарайын деп жұрт деп тұрған жоқ, батыстың батыр жандай жындылары. Мақсатпен айтыссаң да мәз болмасең, 18 плюсті айтып тындырады. Түркістандық Нұрмақан сырылдатып, жаныңды мұз, күніңді түн қылады. Адамыңа жолықтың айналайын, бұл нұрлан мына сені зың қылады. Әдейі менен жұптап қойған, құрметте аман жолдай сұңғыланы. Кейінгі жас балдарға сене берме, жеңем деп жігеріңді құм қылады. Ескінің қалып қойған бір сөзі бар, жібекті түт алмаған жүн қылады. Қолдап тұр Ұлытаудың еліміне, қазақтың қазыналы жеріміне.
арқалықта ер жеткен ініміздің не дейін сырда туған сергіне. Екеуміз екі жақтан келгенменен ұқсаймыз Сарыарқаның өңіріне. Мысалы мен айғыр жал құлан болсам, сен тартасың Ақбөкен елігіне. Алтын шоқы алтынымен болғанда ұқсайсың Шұбаркөлдің көміріне. Жайқалған мен ұқсасам сарбидай егініне, келесің Теміртаудың теміріне. Мен осмей болғанда сен мысындайсың, өң берген осы жұрттың өміріне. Ал енді жібек келін сайлана бер, сөйлесе деп отыр ғой сеніміне. Сары кеңгір қайнаған сөз береді, қара кеңгір сияқты келініне. Ай, мақтап менің өткеннің ақтарғандай хат дәптерін, сәкендей ағамменен бірге жүріп сахнада өлең жыр жаттап едің. Сізді мен өз ағамдай көруші едім, жүрушем әдебімді сақтап керім. Қара қыз деп айтушен көрген сайын, сіз десе көңілім таза ақмақ дедім. Келін болып атымның өзгерген ай, қарындас боп жүргенде тәт-тәт дедім. Сіз айтқан бір теңеуге қапа болдым, әйтпесе сыйластықтан аттап бедім. Қара көмір дегенше көтермелеп десеңіз, қайтеді екен әппақ келінге. Құлақ түреді ме? Жүрекпен жыр құяйын жүрегіңе. Бәрінен де үлкен боп саналатын беремді ақ сәлемді бұл еліме. Мен былтыр келген едім қонағың боп, Ұлытауды тудырған дүреліме. Сол кезде қонақ жайлық көрсетіп ең, ақын жыршы күйшінің түгеліне. Көңіліңнің төрінен орын бердің, мені де қосып оттың тілегіңе. Табаным тағы тиіп, Ұлытауға бір бақыт орнағандай іреңіме. Ұлытау мен Торғайдың тамыры бір, айналған қазағымның іреңіне. Әкелдім қарт Торғайдың ақ сәлемін, қуанып дәл өзіңдей ұл елімге. Жазып алар, келіннің қайнағаға назы болар. Өзіңді Саралтынға теңеп кеттің, Саралтын жез қазғанның сазы болар. Ол аздай көмір дейсіз, темір дейсіз, бітпейді айта берсең базын алар. Темірделдің байлығы ғой, жарайды жібек мұны қабыл алар. Сіз
жырлап таусалмассыз жезқазғанның біз білмейтін байлығы тағы да бар. Менделейіп таппаған металдармен қаншама қазба байлық қазбалар. Бұл күнде ұлттың құты болған жоқ па, Қаныш атам жасырған қазыналар. Болашаққа сақтаған бар байлықты, Қанышқа бүкіл қазақ разы болар. Фестивалін қылдым міне, мың шүкір соны көрген бұл күніме. Дәл осы фестивальден түлеп ұшқан алайық жақсылардан үлгіні де. Жақсы келді секілді аталардың, бір ғой осы өнерде кіндігі де. Қаншама таланттарды жарқыратқан ризамын осы өлкенің бірлігіне. Ал осы фестивальге келіп алып, қайнағам келінге күлді міне. Жібекті түт алмаған жүн қылат деп, жырлап отыр қылғы бір жүнді міне. Ол аздай жолықпадың деп қояды Батыржан Нұрмахандай жындыныңе. Мақсаттай сал серіге байқап тұрсам, шаққысы келіп отыр кірді міне. Ақановтар шыққан бұл фестиваль ғой, әке бала дем беріп бір-біріне. Ал сіз құлан кейкінің ұрпағысыз, осында атаңыздың үңгірде. Ақжандай Ұлытаудың қызын алған кім білмейді кейкідей дүрдіміне. Екеумізде осы елге туысқанбыз, бөтен бола қоймаспыз кімдіміне. Және де сізге әке, маған ата, қайын атам назарға ілдіміне. Қайын атам қапа боп қап жүрмесен, жасаған ұсақ түйек тірлігіңе. Құдалардың сіз бүгін жауаптысыз, қыпшақтардың жасайтын ірілігіне. Ұлытаудың төрінде майда сөйлеп, айтыстың түспе қуғын сүргініне. Ұяттан жерге кіріп жүрмегейсіз, тығылып кейк атаңның өңгіріне. Сөзімнің әр қатарын тергенің бар, келінім емессің бе көргенің бар. Қара деп айтқаныма ренжіме, сенің де әппақ-әппақ жерлерің бар. Пейілің ақпа-әппақ екен байқағаным, жаным ал өздеріңмен шайқаламын. Туысқа тілегіңде ақ екен ғой, аулыңа бата беріп қайтарамын. Ақ жібек келінім деп айтпасам да, ақ жүрек келінім деп айталамын ай. Сақтаған өлеңдейтін бай мұраны, қайнаған айшығымнен қаймығады. Әппақ келін десеңіз нетеді деп, жібек жан неге сонша қайғырады. Көз түймесін дегенім көмір десем, тереңде жатқан жоқ па ой бұлағы. Төзіміңді айтқаным темір десем, көңіліңнің лайланбасын айдын ары. Бабалардың сөзімен түсіндірсем, кім мені тұғырымнан тайдырады.
Қарағым қардан аппақ не бар дейсің, ұстасаң қолдарыңды тоңдырады. Көмір қара болғанмен жылытады, қазан қара болғанмен тойдырады. Келінжан бізге қасын керіп отыр, байқы сөзіме сармайдай еріп отыр. Жақсы келді жайында жақсы айттыңыз. Кейкатамның тығылып үңгіріне қалма деп бізге кезек беріп отыр. Жақсы келді, сейілді жақсы айттыңыз. Ерлерін ұмытпайтын елім отыр. Өлмейтін ән қалдырған сол жақаңды шәмшімен Нұрғисаға теліп отыр. Ұлытауда туылған жезгиегі қазақтың жүрегінде желіп отыр. Қыранұлдың есімін ұлықтамай, құлан неге қағынан жеріп отыр. Бір мектепке есімін берер болса өнерден шығар еді-ау небір өкіл. Халқымды әніменен әлдейлеген алтынды жарқыратпай көміп отыр. Осылардың барлығын ойлағанда қайғымын қайратымды жеңіп отыр. Қандай үңгір болса да кіріп кетіп, өкіріп жылап алғым келіп отыр. Ән ғұмыр ортамызда жоқсың енді, екінші рет тумайды жақсы келді. Ұлытауда туылған ұланыңа алатаулар басыйды ақ сілемді. Бұл күнде сазға сөзге талғамы жоқ, сахнаға неше түрлі бақсы келді. Ал енді сейіліптің жазған әні ұлтқа жігер арыңа сақшы болды. Жезқазғанның төрінен ойып тұрып, жақаңа қою керек жақсы белгі. Жақаңдар руханиятқа терін төгіп, ұлсыздық идеясын қақшы бөлді. Жанарымен қаламды көрмесе де, жүрегімен қазағын жақсы көрді. Келін боп түскен жерде енең үлгі, ізетін көтереді беделіңді. Қос бірдей қайнатаңыз қазыд отыр, бағалап дарыныңмен өлеңіңді. Сен бірақ есімдерін айталмайсың, ат тергеуді ұмытып не көрінді. Жүрсін қайнатаңызды қаранарды, өлтірмеген айтыстай өнерімді. Ал мұқаштай атаңды, мұқашымды дәридай атам дейсің, білгенге тәрбиесі терең үлгі. Қазақтың дәстүрімен, салтыменен көп ішінде көрсетіп әдебіңді. Қос бірдей қайнатаңа және маған иіліп салып жібер сәлеміңді. Бақытты бол. Жақын қылып жүресің шалғайымды,
жарқыратып жүріп маңдайыңды, жасаған бере салған жібек жанау, ауылдан жей береміз балмайыңды. Ал енді сахнада жолыққанда шай құйып жасасайшы жағдайымды. Шыныменен аяулы келін болсаң, жібітіп отырсайшы таңдайымда. Өзіңе арналатын жырым бар ғой, жүзіңде жарқыраған нұрың бар ғой. Толып тұрған шай үстіне шайды қойып, келін ау төгіп алар түрің бар ғой. Дегенмен айтқанымды жасап отыр, сенің де жарқырайтын күнің бар ғой. Алғысын қайнатаның жиып тұрған, беделін қайнағаның биік қылған. Келіндері қазақтың көп болсыншы, құрметтеп елге басын иіп тұрған. Жібегіңе құрметің болсын халқым, иіліп ыстық шайын қойып тұрған. Қайырын әуел бастан қақтан сұрар, аламан кез емес пе атқамшылар. Саған күйеу болғанмен маған бауыр, тобаштайым тыпыршып жатқан шығар. Жақтасарым біле алмай қайсымызға, байғұстың басы әбден қатқан шығар. Өгіз өліп болмаса арбасынар дегендей тұңғиыққа батқан шығар. Бірде саған жүрегі соққан шығар, бірде ғаны басына шапқан шығар. Өзім болжап көрейін дегенменен, түнгі молда дегенде гәп бар шығар. Бүйрегі бауырына бұрғанменен, тақымын саған қысып отқан шығар. Шай үстіне шай құйсам мен өзіңе, әппақ деген көңілім ғой. Дегендей деңгейіңді анықтаймын, шай құюдан болып тұр анық бәйгім. Сіздер үшін жүгірем қызметте, оған бола басымды ауыртпаймын. Қаранар қайнатамның алғысынап, сахнада қыран құстай қалықтаймын. Дәридай атам маған бата берсе, ешқашан мұңаймаймын, жабықпаймын. Алтын ағам өзіңді көрген кезде, үйілумен шарықтаймын. Сәлем салу құрметі келініңнің, үлкенге әдепсіздік танытпаймын. Бақытты бол деп айтқан батаң үшін алдыңда үйілуден жалықпаймын.
Құлақ түрсең жібегіңнің, жүрекпен жыр қияйын. Жібегіңнің ішінде бір сөздер бар жүрегімнің. Жақсы келді атамның әрбір әні, ақиқаты секілді бұл өмірдің. Ұлы тауым өлеңін естігенде қасиетін сезіндім бұл өңірдің. Жез киіктей өлеңін естігенде құралайдың ғажабын біле білдім. Ана жайлы баллада әні терең сәбидің, ана қылар түнегін күн. Махаббат мұңы деген ғажап ән ғой, өмірді махаббатпен сүре білдім. Неге солай әнінің шедеврін таусалмай тұрмын айтып міне бұл күн. Лирикалық әндердің королі ғой, жақсы келді атамыз бұл елімнің. Көңілдің қылын шертіп тебірентіп, нотасын дәл басады жүрегінің. Сөзіңіз жүрегіме қонады ғой, адамдар бір-бірінің қонағы ғой. Ярас ініңізге жан жарымыз, ініңізге көңіліңіз толады ғой. Күйеуім кімге жақтас болады деп ойыңыз әрнені бір шолады ғой. Сізді еш жамандыққа қия алмайды, құрметі ағасына жоғары ғой. Бірақта сүйген жардың орны бөлек, өмірде ондай болады ғой. Бүйрегі бұрғаным мен ағасына, жүрегі жібегім деп соғады ғой. Байқалды бүгін қайта түлегенің. Шымкентте, жақында Шымкенттен көлік мініп, лайықты бағалыпты шын өнерің. Тойында аман келді атамыздың, ерекше көрініп еді жыр өлеңің. Бірақта айтысты алғаш көлігіңді торғайдан алғаныңды біледелім. Соншама 20 жыл армандағаны, торғайда орындалды тілегенің. Одан бұрын 20 жыл айтысқанда бір көлікте міне алмай жүдеп едің. Бұл жерде айта кетер бір шындық бар, сол үшін басы еді міне келін. Ол Қаранар атамның әділдігі, қазақтың алға тартқан ұл өнерін. Сондықтан да Қаранар атамызды нағыз әділ қазы деп білер едім. Қыпшақ деп бүйрегі бұрса атамыздың, жер көкке сыймай бұл күн жүрер едің. 20 жыл армандамай бір көлікті, айтыста 20 көлік мінер едің. Демдеп, келін демдеп отырсың бай көңілді. Қызметің мына бізге сай көрінді. Тоба інім өзіңді сүйіп алды, абай сүйіп алғандай әйгерімді. Жаңағы құйған шайды ішіп қойдым, тоңдырмайтын секілді майлерінді. Қыздарды қайта әуре қылмай, қасыңа алып отыр шайнегіңді.
шәйнек келді жаныңа жуық болған, тілім менің аш емес ұлттардан. Бәсе дәл осылай жасасайшы, шәрбаты сол шайыңа тұнып қалған. Жаңағы іскен сайым ал бірақта, білмеймін неге ғана суып қалған. Тек жақсылық болсыншы өміріңде, еш селкеу түспей жүрсінші сеніміңде. Шайдың суық болғаны ештен емес, ағайын ыстық екен көңіліңде бай. Құдайым жақсылықты нәсіптетет, көңілім көктеңіздей тасып кетет. Жүрсіннің әділдігін жырғылдың ғой, жемтігін сұңқар құстай шашып кетет. Жүкеңдей ағамыздың әділдігі Арун Рашид Харуннан асып кетет. Дегенмен барлығымыз пендеміз ғой, нұрлануны жырына қосып кетет. Атамның әділдігін кейбір кезде апамның көз қарасы басып кетет. Елге қызмет етуді ғұрып көрген, айналдым аман жолдай жігіттерден. Ұлы тауда туылған шайыр аға, ұлтым деп көмбірлеген ұлық кеуден. Жақында Қаражалдан мектеп ашып, ел жұртты арылттыңыз күдіктерден. Қазақта арда туған ақын аға, ел тілегі ұштасып жатушы еді үміттермен. Шіркін-ай, әуел бастан туған жерге алқынбай азаматсыз тұрып берген. Әу жекеңе қояйық алғыс айтып, көңілі аумайтұғын тұнық көлден. Қазынаға құйылған қаражатты Қаражалдың қалқына бұрып берген. Қазақтың әр өңірі дара мекен, ақындар аттерлетіп барады екен. Облыс орталығы Жезқазған мен Семейім тарих тұнған қала мекен. Ұлабайдың тойына барып қайттық, адамзат ардақтаған дана мекен. Семейде көп жаңалық болып жатыр, жаңа ғимараттарды соғады екен. Ертістің жағасынан бой көтермек, Семей Сейзейдей тұғын жаңа мекен. Асарлап әр облыс басшылары зәулім ғимарат салады екен. Ал енді Жезқазғанға келіп едім, жап-жаңа ғимараттары шамал екен. Абайды асарлатқан сол мырзалар Ұлытауды назарға алам екен. Кеңгірдің жағасы да жайнау керек, тіршілік осы жерде қайнау керек. Астананы асарлап салғандай ғып, бар күшті осы жаққа сайлау керек. Желбіреп әділдіктің әппақ туы, әкімдер уәдеден таймау керек. Бір нысан саласың деп, облыстың басшыларын шіркін-ай қайрау керек. Ұлытау ұлтұясы демейміз бе, бұл сөздің тереңіне бойлау керек.
Құстың өзі ұясын сән демей ме? Жезді өлкемді жақсылар жайнау керек. Сол сияқты адамда ең бірінші ұяты мен ұясын ойлау керек. Жібектен шықпайды екен жаман жыршы, байқаймын әкең жыршы, анаң жыршы. Айналайын күлімдеген жарқыным-ау, тілімнің тимейді ғой саған қылшы. Қара кеңгір секілді жібегім-ау, қара кемпір болғанша аман жүрші. Жібек жанды келінім деп сыйладым, қалжыңымды қатты айтуға қимадым. Қазылар мен көрерменім тең қолдап, қыздыра бер осы айтыстың финалын. Қуандым мен халқым қолдап жатқанда, шатырлатып шапалағын қаққанда. Ақындарға атын түсіп беретін, ықыласында мынау елдің шек бар ма? Bir жыл бәлде, bir ай мәлде, bir апта. Ауыз суың айналама бұлаққа. Жезқазғанға тап-таза су келеме? Жауап іздеп жүрмін осы сұраққа. Жүйріктерді жинап жердің төбінен, дарын өсті Ұлытаудың үнінен. Ұлтымыздың ұлыларын шығарған, Ұлытауым ұлтұясы шынымен. Қуандым мен елім қолын соққанда, ақындарын ардақ тұтып жатқанда. Ынтымағың жанға медет сыйлады, ықыласың ыстық екен оттан да. Осылай амал аламанда көсіліңіз, көңілде өкпе болса өшіріңіз. Ыбыстық көңілменен құйдым шайды, ол бірақ суып кетсе кешіріңіз. Келдіңіз дәм бұйырып тойымада, сыйлауға сізді жібек дайынаға. Секілді атыңыздың синонимі, қуанып жүріңіз қайынаға.
адамсыз ғой. Жақыны ағалардан маған сіз ғой. Қарындас едім кеше, бүгін келін, қай жақтан қарасам да ағамсыз ғой. Себеппен талай дүние жолығып ем, Ұлытау торғай ұқсас өңірім еді. Атында атамыздың осы екен ғой, атамыздың атындағы бұл театр бәсе ыстық көрінеді. Батаны қаранардай атам берген, егіздей болды осы мақам менімен. 33 жыл бұрын бұл фестивальге жадыра Құтжанова апам келген. Ақын деп ұқсамайды деп өзге мүлде, жалын бар дейді оның көздерінде. Дәридай атамызбен айтыстым деп марқайып айтады ылғи сөздерінде. Жүрекке жырларым жүрегіңе, құлағыңа жетеді әнім, мен енді қозғалуға бет аламын. Атамыз жақсы келді, жезге егін, алдыңда қалай айтпай кет аламын. Қошемет кімге болды? Ғой ақын қызы сүйіктелдің, бойыма бар өнерді жиып келдім. Талғамы биік айтыс сүйер қауан, қолдасаң төмендемей биіктермін. Ұлытау келет саған қарай бергім, өзіңді бар байлыққа балай бердім. Ешқандай мен жүлдеден дәметпеймін, жібекке ақ батасы жарайды. Адалы болып, көстеймес жүрсек мейлі жаман болып. Ағатай қандай жүрде жүрсек тағы, жүрейік ең бастысы аман болып. Жырыммен жүрегіңді жылытамын, атырдым осы өлкенің ұлы таңын. Атаңның өзі маған рух береді, тек ұлы іске лайық Ұлытау. Қошемет ардақты ағайын, екі ақынға құрмет көрсетейік. Бүгінгі айтыстың шымылдығын тұрып берген, әлқиссасын бастап берген екі ақынға рахмет айтамыз. Қайнаған мен келіннің арасындағы бір жақсы жарасымды айтыс болды деп ойлаймын. Осы қатыгезденіп бара жатқан қоғамда келін баланың қайнағаның алдындағы, қайын атаның алдындағы нәзік міндетін есіне сала отырып бір жақсы айтыс көрсетті. Ал енді біздің қазылар алқасы осы қателесіп қалмау мақсатында әр ақынға беретін
ұпайын қағазға жазып отырамыз деп шешті. Солай ма? Қазылар алқасы жақсы. Онда қағаздарыңызға жазып отырыңыздар. Соңыра қорытындысын шығарамыз.